Барлықтарыңызға сәлем, каналыма қош келдіңіздер. Менің әр жасаған видеоларыма, тағымдарыма лайк басып қойсаңыздар, сіздерге мың алғыс. Мен бүгін морозильникке фарш қатырып салатын боламын. Ең бірінші сиыр етін салқын суға жуып алдым. Енді осы жақсы өту үшін еттатқышқа етті осылай майдалап турап алдым. Одан кейін барлығын осылай еттартқышқа өткізіп, мешоктарға салып қойдым. Менде бір мешокта 1-1 килограммнан фарш шықты. Осылай магазиннің фаршын алмай, ет сатып алып, осылай тартып алсаңыздар болады. Себебі магазиннің фарштарының құрамын көзбен көрмегеннен кейін білмейміз. Осылай әрбір мешокқа салып, ауасын шығарып, фарштардың осылай төрт пішілеп қатырып аласыздар. Тамажасардың алдында морозильниктен фарштарыңызды алдын ала шығарып, одан кейін котлет, тефтели, мантыларыңызды жасай берсеңіздер болады. Видеомды соңына дейін көргендеріңіз үшін рахмет. Маған тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңыздар.